Ассаламуалейкум қазақ халқы. Бүгінгі біздің видеода мына Clash of Clans'тағы столица клановтағы рейд туралы болады, шабуыл туралы. Мен негізі бұл Clash of Clans туралы видео мүлдем түсірмеймін деп ойлаған болатынмын. Бірақ бұл жолы көп очко жинадым, 18 мыңнан. Оның алдында тоже жақсы очколар жинап келдім, бірақ ол кезде 13, 15, 16 мың болатын. Ал осы жылы 18 мың очкодан екі аккаунтымнан жинадым. Сондықтан сіздерге шабуылдарымды көрсете кетейін. Ол үшін мына историяға кірейін. Так. Мінекей бірінші шабуылымда 55%ке жойыппын. Сразу айта кетейін, егер де қарсыластарыңыз өздерінің расстановкасын өзгертпеген болса, мынандай база болып тұрады. И бұл жерде маған ең ыңғайлысы шабуылдың басы мына жерден болатын болды. Неге бұл жер мен қалай ойладым? Мен получается мына арбалет дейме, осыны жойып, секретін заклинаны мына жерге ПВО-ға тастап, мына астындағыларды жойып, мына жоғарыға көшіп, сол жерден мына жақтан ортасына көшіп, мына домды ратушаны жойып, мына жерге жету мақсатта шабуыл жасадым. Ол сәтті өтті, соны көрсете кетейін. Так, мінекей шабуылды бастадым. Алдымен мен бірінші дауысын төмендетейін. Бірінші гиганттарды жібердім. Неге? Өйткені мына жерде көріп тұрғаныңыздай ловушкалары бар, соларды алдымен жойып алу үшін гигантты жібердім. Так, мінекей содан соң мына арбалетті құрту үшін макты жібердім, 2 макты. Бағана айтқанымдай заклинание прыжка жібердім. И мына жерде маңызды жанды жизньді көбейтетін заклинание жібердім. Так, мына жерде байқасаңыздар, кейбір нелерімді, әскерлерімді жіберген жоқпын пока. Өйткені ол болашақта керек болады. Так, мінекей мына базаларды құртып жатыр, зданиелерді жаудың. Так, кішкене тосап тұрамын. Так, мына жерде жандарын кішкене көбейтіп алады. Пекканы жоғарыға кеткені дұрыс болды. Астында 4 гигант кетіп бара жатыр. Мына жерде Пекканың жай жүретіні жаман болды, өйткені мактардың жандары кішкене болса да азайып қалған болатын. Так, мінекей астында Пеккалар, астында гиганттар, жоғарыда мактар. Мына жерде лучницалар жібердім гиганттарға қоса. Так, мінекей арбалетке Пекка жетті. Пекка өлді. Ақырғы лучницамды мына жерге жіберген болатынмын. Мына жерде ловушка бар екені есімнен шығып кетті, сондықтан өліп қалды. Осыдан кейінгі атаканы сразу жасайын деп жатқан кезде мына Андрей деген шошқа менің алдымда орап кетті. Шабуылын жасап 100% жасай алмады. Жарайды, шығып кетейік, уақытты құртпай бостан босқа. Так, добивать еткенмін. Мына жерде нормально атакаларын көрсетейін. Қараңыздар, шабуылдан сразу 45% жойғанмын. Мына тоже ешері өзгермеген база вроде. Мына жерде 3 жерден нападение жасауға болушы еді. Мына жоғарыдан, ортасынан, мына жерден және төменнен. Мен төменгі қатарды таңдадым. Неге? Өйткені мына жоғарыда 2 инферно тұр екен. Бұларды спокойно лучницамен құртуға болады. Сондықтан мына жерде мен таңдаған әскерлеріме қарай кетіңіздер. Астында 7 лучница, 6 гигант және 5 маг. 2 сенан бұзатын әскерлер, жанды көбейтетін заклинание және 2 найзағай. Шабуылды қарай кетейік.
кішкене жоғарыдан лучницаларды жібердім. Әдейі мына жерде стенаны бұзатын екі нені жібердім. Ловушкаларды қосу үшін жабын гиганттарды жібердім да, содан соң сразу жанды көбейтетін заклинание жібердім. Өйткені мұнда екі Тесла тұр, олар жанды өте көп құртады және бірнеше әскерді сразу жояды. Осы ойында, осы режимді Тесланы мүлдем ұнатпаймын. Так, мына жерде жоғарыға кетіп жатыр әскерлерім. Содан соң мына жерде мен кішкене зданиелерді бұзып алайын деп лучница жібердім әдейі. Так. Вот осы моментте неге сразу жіберуге болушы еді лучницаларды инферноға. Кішкене ғана қателік жасадым. Жарайды, ол ештеңе етпейді. Мына жерде әдейі жібердім, өйткені мына жерде бомбаны активировать ету үшін. Содан соң астынан лучницаны жібердім. Мына инферноны құрту үшін. Так, тағы жібердім. Лучницаны ұнатамын, жиі қолданамын, өйткені ол жіберген уақытта какой-то секунд арасында көрінбей тұрады жауға. Все. Қазірдің өзінде қарасаңыздар 2620 очко жинағанмын. Найзағайда әдейі ешқайда жіберген жоқпын. Ыңғайлы жерді таңдау үшін зданияны. Вот мына жерге құрттым, өйткені мына жерде жүретін пушкада жүр екен. Вот 45%, 2655 очко. Так, кейінгі шабуылым менің шабуылым. Бұл жерде, как обычно, жасай салдым. Жолы ашық екен, сондықтан лучницаларын жібере салдым. Так, кішкене өткізіп жіберейін. Гиганттың почти бүкілін жібердім. Жанды көбейтетін заклинаны жіберген жоқпын, өйткені ол болашақта керек болады. Мұнда просто маг бар. Вот осы жерге жібердім, өйткені маг біздің әскеріміздің сразу бірнешесінің жанын құртатын болады. Так. Так. Бұл жолы өкінішке орай 100% жинай алмадым, бірақ жинауға болады. Оны қазір кейінгі видео көрсетемін. Так, бұл жерден шығамыз. Ол осы атакан болатын. Сіздер мына зданиелерді көріп алыңыздар. Міне мастерская строителі дегенде бағана шабуыл жасадым бірінші. Екінші долина колдунов дегенде. Так, үшінші мұнда болды деймін атакаларым. Шабуылдарым, жақсы шабуылдарым. Бұл жер жасамаған. Кейінгі шабуылдарға өтейік. Так. Мұнда жасамағанмын. Мұнда тоже. Так. Вот мына жерде екі рет шабуыл жасап, сразу 100% екі шабуылмен алып кеткен екенмін. Көрейік повторда. Так, мынаған қараңыздар. Бұл расстановка тоже өзгертілмеген. То есть ештеңесі тиіспеген, ештеңесінен. Сондықтан мына жерде напрямую ортасынан шабуыл жасайын десем, көп әскерім мына жерге кетіп қалады. Или бүкіл әскерді мұнда жібере салсам ортадан ТХ жаққа. Бүкіл жойылып, невыгодно, да, ондай әскер жіберген. Сондықтан либо мына жақтан шабуыл жасаған дұрыс, либо мына жақтан шабуыл жасаған дұрыс, а именно мына жерден. Сондықтан мен лучницаны
мына жерден жібердім, мына жерден жібердім, мына жерден жібердім. Екі жерді құртып алдым. Прыжокты мына жерге жібердім да, мына арбалетті жойып алдым. Қазір көрсетейін. Содан соң мына сол жақтан оң жаққа қарай былайынан кеттім да, осылай выгодно қазір көресіздер. Тез өткізіп жіберейін мына жерлерін. Так, мінекей бағана айтқандай жойып алдым. Мына жерге секретін заклинание жіберген болатынмын. Мінекей. Так, қараңыздар. Мына жерде бүкіл гигантымды жібердім. Қазір мына бүкіл әскер жоғарыға былай кету керек. Мына жерде мен жанды көбейтетін заклинание мына жерге тастадым. Не үшін? Өйткені мына жерде не бар? Бомбер бар. Бұны жойған жағдайда еще бұл атылып кетеді. Және мына не дейтін еді мынау? Короче, көріп тұрсыздар ғой, осы да бүкіл әскердің жанын сразу құртатын болады. Сондықтан осы жерге тастадым. Так, мінекей бомбер атылды. Жоғарыға кетіп бара жатыр. Әскерлерімді жай-жайдан жіберіп жатырмын, бүкілін сразу емес. Өйткені бүкілін сразу жіберген невыгодно. Мына жерде бір лучницамды әлі жібермей тұрмын. Выгодный жер тауып алу үшін. Сосын мына жерге жібердім. Бір Тесланы құртып алу үшін. Осылай бірінші нападениеден 3555 очко жинадым. 68%. Так, кейінгі шабуылым. Мына жерден шабуыл жасаған невыгодно уже. Өйткені мына жерде мықты әскерлер тұр. Сондықтан мына жерде біз көрінбейтін лучницалар жібереміз. Какой-то секунд көрінбей тұрады. Мына базалардың жандарын көрсете алмаймын, к сожалению, қазір. Қараңыздар, 7 лучница, не үшін 7 лучница алдым. Өйткені оның біреуі мына Тесланы құртады. Примерно екеуі мына үлкен пушканы құртады. Екеуі. Так, төртінші лучница мына арбалетті құртады дедім. Арбалет деппін ғой, мына ПВО-ны. Так, төртеуі кетті ма? Үшеуі мына қалай атайтынын білмеймін. Осы үлкен нені здание деймі, нападение жасайтын зданиені құртатын болады. Ең жаманы осы жерде осы болып табылады. Сондықтан қазір видеоны көрейік. Сондықтан бұл үшін мінекей бағана айтқанымдай бірінші лучницаны жібердім, бір лучницаны Тесланы құртып алу үшін. Одан соң ПВО-ны құртамыз тағы бір лучницамен. Екі лучница ол мынаған. Екеуін сразу бірге жіберген жоқпын, бір-бірле жіберем. Неге? Өйткені аз көресіздер. Мынандай шабуылмен сразу бүкіл лучницаны құртып тастайды. Так. Мына жерде құрта алмай қалды, ештеңе етпейді. Так. Енді біз мына үлкен неге көшеміз. Өтке жіберейін тез. Мінекей, бағана айтқанда 3 лучницамен осы зданиені құрттық. Енді бізде 6 гигант, 5 маг және миньондар қалды. Оны біз жоғарыдан жібереміз. Бір гигантты жібердім, әдейі өткені мына жерде ловушкалар бар. Мына жерден айтпақшы миньон жібердім, гиганттарды құрта берсін деп. Менде әлі не бар? Жанды көбейтетін заклинание мен заклинание прыжка дейді, о секретный заклинание бар. Әжіне сразу нені жібердім, жанды көбейтетін заклинание өйткені мына мактар өліп қалмас үшін. Өліп қалса, бұл жерде мен 3 жұлдыз ала алмаймын, 100% жинай алмаймын. Сондықтан сразу реагировать ету керек моментально. Әрі қарай қарайық. Так, мінекей. 2 мақтан 1 мақ қана тірі қалды. Соның өзді өйтіп әйтеуір көмегін тигізеді. Осылай достар, 100% орындадым. 2 атакаммен 2945, 2975 жинадым екінші
шабуылында. Так, бұл бізде қасет мынау еді. Лагерь варваров деген здание. Здание емес енді. Деревня ғой. Так, кейінгі бізде кейінгі шабуылдарын қарай кетейік. Бұнда қараңыздар, 2 атакемен 100% жинаған екенмін. Бұл бағана естеріңізде ме? Бағана осындай, дәл осындай база шабуыл жасаған болатынмын, бірақ мына жерге келген кезде Андрей деген менің кланымдағы жігіт шабуылды жалғастырып, менің немді планымды жойып жіберген болатын. Көрейік енді. Бағанағыда дәл сондай атакам, гиганттарды жібердім. Мына жерде прыжокты жібердім, заклинаниен жібердім. Так, жанды көбейтетін заклинание. Гиганттар. Әждеді мен нені пекканы кеш жіберіп қойдым, бірақ ештеңе етпейді. Дәл бағанағыда шабуыл. Байқасаңыздар. Әждеді бүкіл әскерлерім жандарын көбейтіп алады. Дәл бағанағыдай пекка жоғарға кетті, ал гиганттар астыға кетті. Менде еще қараңыздар, экран сол жағасына бір маг бар және 3 лучница бар. Так, мына жерде мен магты жібердім. Лучницаны жіберсем. Ой. Жүретін деме қойын. Жоғардан тағы лучницаны жібердім. Тесланы құртты, ал сол жақта бізде пекка өліп қалды. 2 лучница қалды. 2 лучница мына жерге жібердім. Неге? Өйткені мына арбалеттің жанын азайту үшін. Так. Осындай нәтиже 55% және 2940 очко жинаппын. Келесі шабуылымды көрейін. Келесі шабуылым екінші аккаунтыммен жасағанмын. Так, бізде қарай кетейік. Мынандай жер қалды, осы жерді құрту керек. Және астындағы жерлерді құрту керек. Бірақ еще мына жерде 2 мынандай не бар екен. Бұлар гиганттар мен пеккаға жаман әсерін тигізеді. Аз көреміз не істейтіндігімді. Лучницаны жібердім, арбалетті жойып алу үшін. Так. Арбалеттің көзін жойдым. Және лучницаны астынан жібердім, мына нелерді құртып алу үшін. Және жоғардан пеккалар жібердім, 2 жақтан жібердім. Неге 2 жақтан? Өйткені бұл жерде ловушкалар болуы мүмкін, соларды қосу үшін. Пекканы, магтарды жібердім. Бүкіл әскерім сразу жіберген жоқпын, байқасаңыздар. 1 маг, 1 лучницаны алып қалдым. Өйткені ол болашақта керек болып қалуы мүмкін. Енді сол лучницаны мына жерге жіберіп, мынаны құртып алдым. Содан соң мына жерге жанды көбейтетін заклинаны жібердім да, прыжокты жібердім. Өте жақсы атака. Так, бізде мына жерде алдымен пеккалар кетеді. Пекка деппін ғой, гиганттар кетеді. Осы жер опасный момент еді, бірақ бүкілі нормально. Мінекей достар, 2 шабуылмен 100% жинадым. 3670 очко жинадым. Так, бұл бізде мастерская строителя. Так, мына жерде бізде долина колдуновка кірген 50% жинаған болатынмын. Бұл дәл бағанағы база, қараңыздар. Бұл жерде мен жаңадан придумывать етпей, дәл сол нападениені жасадым. 7 лучница, 6 гигант, 5 маг. Дәл бағанағыдай мына жерде лучницаны жібердім. Гиганттарды жібердім. Жанды көбейтетін заклинание. 6 лучницаны да әлі ұстап тұрмын, тиіскен жоқпын әлі. Өйткені ол болашақта керек болады. Міне бір лучницаны мына жерден жібердім. Тағы жібердім мына жерден.
инферноны кішкене болса да жанын құрта берсін деп. Так, тағы жібердім. Так, инферноны почти уже құрттық. 2 лучницам қалды және 2 найзағайым қалды. Молния. Так, қараңыздар, оны негізі мына 1 лучница, жойып алайықшы. Неке, 2 лучница қалды дедім ғой. Соның біреуі, мынандай біреуді құртуға күші жетеді, сондықтан біреуін жібердім да. Қайда? Жібердім да, тоса тұрдым. Екіншісін жіберген жоқпын, өйткені мына жерде ловушка бар. Екіншісін вот тағы жібердім енді. Так, енді бізде 2 найзағай қалды. 2 найзағайды, по-моему, осы жерге жібердім. Я осы жерге қараңыздар. Екінші найзағай солай жібердім солай. Кішкене болса да очконы қосып алдым өзіме. 2885 очко, 50%. Жақсы нәтиже болды деген сөз. Так, қайседі ол? Долина колдунов. Одан кейін мен шабуылымды басқалар жалғастырып кеткендіктен ол базаны тастап кеттім, деревняны. Одан кейінгі база, қараңыздар, 2 шабуыл 100%, бірінші шабуылда 61% жинаған екенмін. Бұл дәл бағанағы база, айтқанымдай, егер қарсыластарыңыз расстановкаларын өзгертпесе, дәл сондай базалар көп кездесетін болады. Дәл сол жол атаканы қайталадым. Тез өткізіп жіберейін, қараңыздар. Лучница секретін заклинаниені жібердім да, 2 гигантты жіберіп жойып алдым. Содан соң мына жерде кішкене тактика, кішкене болса да өзгертейін дедім. Өйткені мына жерде уже қарасаңыздар, мына жерде мынандай зат болатын, мынандай. Оны бізден жоғарыға лақтырып тастапты. Және мына жанды көбейтетін заклинание мына жерге жіберейін десем, мына жақта масқара жанды құртатына қарсыластарым, өйткені 2 бомбер, 2 мынандай, мынау вообще жрайсыз қой, короче. Сондықтан мына жерде мен жанды көбейтетін заклинание осы жерге жіберуді шештім. 2 гиганттарымды мына екеуін жоғарыға, қалғандарын астынан жібердім. Қараңыздар, содан не шыққанын. Неке атака нормально кетіп жатыр. Мына жерде жанды көбейтетін заклинание жібердім. Так, қараңыздар, мына жерде менің мынандай танкым жоғарыға кетіп қалды. Кеткенде негізі жақсы болды, өйткені мына жерде 2 пулонын жойып үлгерді ол. Так, вообще тез өтіп кетті ғой. Неке, так, на 2х алайш, 2х. Вот, мына жерден құртып жатыр. Мыналардың қарсыласың гиганттары активизироваться етті. Менің әскерімді байқап қойды. Сонда да мына жерден мен лучницамды жібердім бағанағыдай құртып үлгеру үшін. 3475 очко, 61%. Ой, домойды башы өттім ғой. Екінші шабуылымды көрсетейін. Екінші шабуылым. Так, дәл бағанағыдай астында бар жаулардың базалары. Және жоғары да дәл бағанағыдай 7 лучница, мынаны құрту үшін, Тесланы құрту үшін үлкен пушка, ПВО және мына үлкен ракетница дейма, осыны құрту үшін 7 лучница керек. Мына жерде мен секретный заклинанияның орнына 2 найзағай алған болатынмын. Сол найзағайдың біреуін осы жерге қолдандым. Содан соң лучницаларын жібердім. Менде 1 лучница тұр қалды еще. Оны мен мына жерге жібердім, мына базаларды құрта беру үшін астындағы керек емес зданиелерді. Жоғарыдан гигант жібердім, 2 гигантты, чтобы мына жердегі ловушкаларды қосу үшін. Содан соң 3 гигант және астан 1 гигант. Так.
Так, мінекей достар, шабуылды жалғастырамыз. Мына жерде сразу миньон жібердім. Неге өйткені мына жерде ПВО-лар бар, мынандай шариктар бар. Олар миньонды спокойно жанын құртып тастайды. Мына жерде мен кішкене қателік жібердім. Мына жанды көбейтетін заклинание кішкене жоғарыға қою керек еді. Өйткені мына жерде мактар қалып кетті бір орында. Так, кесесі өтке жіберейін. Қараңыздар, ол мактан бір мак тірі қалды, және менде запаста бір мак бар еще. Так, оны жоғарыда мак қалды. Запастағы макты әлі жіберген жоқпын. Өйткені мына гиганттар барған соң бүкіл аппликация етеді ғой гигантқа. Сол кезде макты жіберемін. Так, планымдағыдай макты жібердім. Так, мінекей екі шабуылмен 100% жинадық. 3205 очко жинадық. Так. Сонымен достар, осындай шабуылдармен мен екі аккаунтымнан да 18.000 очкодан жинадым. Ол жақсы очко. Соны сіздерге көрсете кетейін дедім. Өйткені мен шабуыл жасаған базалар, олар жиі кездесетін базалар. Сондықтан достар, осы тактиканы қолданыңыздар. Неке мен Clash of Clans'тағы базам осындай. Әрине, неке көріп тұрғандарыңыздай менің заборларым не прокачаны. Так, мына жерде что-то интернет менден онша емес болып тұр. Мен жүрген клан ол осы Real Steel деген. Менің аккаунтында осыншалықты прокачаны. Енді шыны керек рашермін ғой былай айтқанда, бірақ жай-жайдан качаться етіп жатырмын. Зато мне королева лучниц 80 уровень, уже 100%. Король 5 уровень ғана қалды. Не дейтін еді, варден дейтін еді. Қаз қайда? Мына шал уже 55 левелда 100%-ке. Так, былай қояқшы, хранитель 55, одан артық качать ете алмай. Және мұнда бізде королевский чемпион. 30 уровень качать етсем болды, 100% прокачаны болады. Егер де достар видео ұнаса, лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Және сіздерде мынандай ТХ ратуша нешінші левелда, соны комментарийға жазып кетіңіздер. Ал жақсы сау болыңыздар.